Алтын адам мүсіні Қазақ үшін ғана емес, дүниежүзі тарих үшін баға жетпес байлық. Әлем алдында Қазақтың беделін көтеріп, қазба байлығы жағынан брендін қалыптастырған да осы алтын адам. 1967-69 жылдары археолог ғалым Кемал Ақышев басқарған экспедиция жұмысының нәтижесінде Алматы маңындағы Есік қорғанынан табылғаны белгілі. Бірақ атағын Ақышев алғанмен алтын адамды алғаш көріп, қолымен аршып алған экспедиция мүшесі археолог ғалым Бекмұхамбет Нұрмұхамбетұлы болды. Ол үш бөлігі сол кездегі атасақ бабаларымыздың ғарыш, әлем туралы түсінігі. Ондай түсінік осы уақытқа шейін бізде бар. Мысалы, о дүние. Мысалы, маңайдан төменгі әшекей, төменгі бөлігі о дүние туралы. Ал үсті осы біздің басып жүрген бұл дүниеміз, жарық дүниеміз. Ал енді ана жерде биік тау менен тағы бөлген тау, тау шың. Оның үсті сол тауға дейін осы дүниесі, ал таудың үсті аспан дүниесі. Тарихты тірілтуге құмар Бекмұхамбет ақсақал үйілген оба қалың қорғандармен түбегейлі айналысу үшін Алматыдағы үйін сатып Есік қаласына арнайы көшіп барған екен. Ол Есік обалары мемлекеттің қорғауына алыну үшін аз күш жұмсамаған, ұзақ жылдық зерттеумен дәлелдерінің арқасында Есік қорық музейі де ашылады. Ал мұражайдағы мына бөлме ақсақалдың соңғы күндеріне дейін жұмыс жасаған жері. Бірге жұмыс істеген әріптестері марқұмды мұражайдың моторы еді дейді. Қария 81-ге келсе де қарап отырмай өмірінің соңына дейін археологиялық қазбамен айналысқан. Бекен ағамыз шеңберлер сызып жүр екен. Мен осы қанша обаларды қаздым, 200-ден астам обаларды қаздым. Бірақ мынандай обаны қазған жоқпын, бұл құпия. Бұл былайша айтқан кезде кроссворд деді. Сол кроссворды мен шешуім керек деп. Өкінішке орай ол кроссвордтың да жауабына жетпедік. Енді өзінің шәкірттері бар. Шәкірттерінің алда қойған бұл мақсаты деп есептеймін. Бекен ағамыздың көп қойған арманын орындау, сол кісінің қол жетпеген нәрсені жеткізу, өзімде ол мен үшін де үлкен жүк. Ғұмырының жарты ғасырын зерттеуге арнап, қазақ даласындағы 200-ден астам археологиялық жұмыстарды жүргізген ғалымның атқарған ісі толағай. Жаратылысы жұрттан бөлек, ойы шежіреге толы Бекмұхамбет ақсақалдың өзгелер сияқты қаптаған атағы жоқ. Тек соңғы жылдары Есік қаласының құрметті азаматы мен елбасының құрмет грамотасын ғана алған екен, бірақ халқы оны көзі тірісінде алтын адам атап кетті. Ол кісіде енді Қазақстанда далалық археология ғылымын меңгерген адам жоқ деймін, мен айтам. Демек, қазба жұмыстарын қалай жүргізу, оны қалай дайындау, оған сол жұмыстың араласып жүрген адамдарды қалай тарту, қалай ұйымдастыру, ол жағынан ол кісі енді бес аспап маман болатын. Бүкіл өзінің болмысын соған арнаған болатын. Мынау қазақтың даласына ол кісі ғашық болатын. Қазақтың мынау Селеуіл далаларына, мына Сеңгір тауларына, Өрман тоғай көліне сондай ғашық болатын, тоймайтын. Сол тоймай кетті Бекен сондай. Ол осыдан екі күн бұрын қазба жұмыстарынан оралып, мұражайға келушілерге экскурсия жүргізіпті. Жуырда кореялық археологтарды ертіп жолға шығуды жоспарлаған екен. Алайда ғалымның жолсерігі болған мына рюкзак сол қалпы ашылмай қалды. Бар ғұмырын қазақ даласының құпияларын ашуға сарп етіп, еш ауырмастан бақилыққа аттанған абыз ақсақалдың сүйегі кезінде өз мемлекеттің қорғауына қалдырып кеткен өрікті бөктеріне жерленбек. Марқұммен қоштасу ертең Есік қорық мұражайында өтеді.